Дорабаларың эфирге сонундар студияға Фатима Слепцова. Арбитражный суққа мировой сөбілі хетіміге келеріне ділі акирияға. Бұтығынан бүгін президент Вячеслав Штуров бейхеканал бұтығар интервью берірігер әтті. Президент бейхеканал бұтығар бербіт интервьютын бүгін кейхес әтті час сөбі 5 минуттар көрек бұд. Бүгін Сақасырғы Россия генеральный прокурорын сол бұячта Юрий Гулягин кәлі. Кәләт Республика прокуратуратығар Республика бағалыға Вячеслав Штуров, үлтімен бастықы вице-спикері Юрий Забалев, Сақасырын үрдігі судың бірсідәтелін бәбәхінехін толыратчу Александр Федоров, онтонда атын салаячылар кыттылақ Сухал сөбе мұнияғар кыттыны ыласылжар. Мұнияққа тоғы кәпсепеттерін кейәңе эфирге ehtinler yakbet. Бүгін тыйсырын жақталарын андыйтағы күні көрсөпті бәхінлерін Тыйқа Айстываты Министерстветін жетігер Республикатағы конференция үлетін сағалата. Мұнияқа тыйсыргер үләлер бағынай қағайстыва бағалықтара жақталар түмсүйлерін салаятчылары кәлілер. Кепсеті бүгін күнге тыйсырын сайынырар президент программата толута бар ырхаттары үләліні қамнағырыты тыйсыргер олар же көрген экономикатын жақтар балығынтын тула барды. Матағынан тыйсырын хеленетін кредиттәғін тұғынан тұспа кепсетілер. Оттон агропромышленный комплекс жақталарын союға Танинне қасби дилустарға тәреллән нәхелектерге тақсықтағын тұғынан ehtinерділер. Союз инекетін республика профсоюзтарын кытта ықса үлелі бұланнақ. Төхіда тысыргер олырар ұрқаттардағын ехен жақталар бағалыр көхілер орулылары үйердерін бәлетен тұран сыл ұстата ұтылы бұд бастың салаятчылар көріқтарын түмігін тахардылар. Маныйқа әлбе қоғылақ бастың салаятчыға мәй қаңалас балықтағыттан сылжар Тоғыз оғылақ Мария Сотникова аттанна. Оттан Тумул оңыран тағарар кооператив бірсідәтілі Таисия Десяткина сыл бастың салаячта аққы тегісті. Қаңалас өктөмін ветеринар бұраға инбелиттер комитеттерін бірсідәтілі Надежда Кардашевская общественный лидер болла. Сонун салгыбын, усалдан луғығар 2-4 сылттан гимназия жетін тұталар. Мүрі олаттара барытай тәңі болланы 2-5 ағы сылға гимназия саңа жетігер кейрен өрен ектірі. Тұтуға ден барыта 31 миллион сылковай көрілі бүді. Қайдақ барарын усалдан әркепсілдер. Күн бүгін 220 меселі үйрек қығын тұтуға сүрін бәтірәтші чолбан тірілтені серге бұрағыннаға тұту тірілтетін бригадеті ұлсан өлілер. Манықы бейілгі сылға сүрін соруқ тұту бастықы әтәйін ситери болар. Білін ұлықан тоңықтар түйіқтерін енеген бір үлелі барықтары. Білген бұл перемышкаты ұрылдан дар шоколадқа баран үйәңгі перекрытия бұйыл қаған оңғылықтақ бұйылғы бұланды. Билген үләне қарғыстығын мәйіз суақ, сөпті материал үгіс өтті телден кәлбет. Онтан тұту сетен қотан үләға керейтін туақтағыр да гимназия коллектива әріне күйтер. Жебі дуақпыдалы аварийны состояниялақ. Оны бүйәбейдәмі қайдамы бұл саңыз қолы бұтыға кейдер біткен қыстыға әрей бұғыны көрәбіт. Дүміктен тәққа республикаға тарбаққа баттанар мөрітеяғы олаттар гимназияларын анығылы титтәқ тасы жеді 2-ші ағысылға бітірі бұланынар. Онтан бұл сұрық туылута жыңчақчы олыққа керейті үп қарчы сығары етіттен улахан тұтылықтақ. Бүгін жүкісігі Сақа театры саңа театральный сезонын аридды. Бүгін республикатағы пресс-кеңе 12 сезон ағылы бұтындығынан театр директоры Анатолий Николаев журналистері кітары көрсүйергер. Бұйылғы сезон қағаңы тағырда сақалы тыңнақ болуға ден әтті. Театр бұйылғы сезонын сақа литературатын төріттеспет, классик, суриятчы, драматург, Анимпадис Иванович Сафронов, Алампа төрәбіті сүй сүрбасылығар анатылар. Онын кені драматығар олығыран Василий Фомин тұрорбұт олық ойнюра спектаклінен ағылыға. Суриятчы қарысқал көлімнүр тұғынан инсценировка білім несілдер. Онын бұл сезонға әлбәқ саңа сонын премьералары тұрорабыт детілер. Матыңа конференция культура олығыр өскүркі халғалары сайды тағымын тұғынан кәпсеттілер. Культура егеті біргінді ұлыған болғамтыны ұлбат сеті біләмәттен ехтінерділер. Олды болар атын түйірі мұқтар культураларын кітті сетімбетін біспаққа үләлі бет дейлер. Ол күрдік бұлаңға әйіл қақасы артыстарын кітті көрсігі бар. Бұчаста соны мұтманнық салғын ұчылы беріне көрек қойт кехәңе фиргіділі. Новости в эфире. Добрый вечер. Коротко о главном к началу 7-го. Заявление о заключении мирового соглашения будет подано в арбитражный суд на следующей неделе. Об этом президент Республики Вячеслав Штуров заявил в интервью нашему каналу. Вот что в частности он сказал об этом. Республики Саха-Якутия и Росимуществом по поводу имущественного комплекса и акций акционерной компании «Алроса». Как вы считаете, оценили депутаты? И вообще как компенсируются все выпадающие доходы в сумме более 9 миллиардов рублей. Второе – это то, что Росимущество берет на себя обязательство внести на рассмотрение правительства России, а потом на собрание акционеров
акционерная компания «Алрос» изменения в уставе компании, которая усиливает позиции государства в управлении компанией. И, наконец, третье, сохраняется доля Республики Саха-Якутия в 40% с учетом улусов. Эти все требования в проекте мирового соглашения, они учтены, значит, записаны, формулировки уже найдены. Поэтому я думаю, что уже на следующей неделе вся эта работа будет закончена, мы будем готовы передать это мировое соглашение в арбитражный суд для рассмотрения и утверждения. После этого все споры по акционерной компании должны быть прекращены, значит, закрыты. И стороны уже не будут иметь права обращаться в суд по каким-нибудь вопросам, связанным с имуществом компании, акциями и так далее, и так далее. То есть вопрос будет исчерпан полностью и на много лет вперед. Вот это очень важно. Полностью интервью президента республики вы сможете увидеть сегодня в 19:25 в эфире телеканала НВК «Саха». А мы продолжаем выпуск. Сегодня в Министерстве внутренних дел республики прошла встреча начальника столичного УВД Сергея Кондакова и депутатов окружного совета Якутска и руководителей округов столиц. В первую очередь руководитель городской милиции ознакомил депутатов с оперативной обстановкой в городе. 80% преступлений приходится именно на столицу республики. Он отметил, что городской бюджет выделяет недостаточно средств для нормального и оперативного функционирования органов милиции. Сергей Кондаков отметил, что на сегодня городская милиция не имеет необходимого материально-технического оснащения. Для нормальной работы милиции требуется выделять 30% городского бюджета, и это общепринятый стандарт. Он также высказал пожелания и по поводу организации увеличения числа опорных пунктов милиции, как постоянных, так и передвижных. Предложил в срочном порядке организовать институт школьных инспекторов. Уходит подросток в школу, говорит о том, что родителям он в школе, а на самом деле вот на сегодняшний день он не находится, он находится в зале игральных автоматов. Поэтому вот одна из частей нашей профилактической работы – это именно введение института школьных инспекторов. Якутск является единственным городом в стране, не имеющим систему видеонаблюдения. Об этом говорят давно, но до сих пор ничего не предпринято. Мы не можем заставить хозяйствующего субъекта устанавливать тревожные комнаты, вернее, кнопки тревожной сигнализации. У нас, смотрите, вот буквально вчера это разбойное серьезное нападение, в результате которого 2 трупа. Ну и что из этого? Ведь до этого уже разбойное нападение было там, на это учреждение, на это зал игровых автоматов. Ходили с предложением, предлагали, что надо установить эту кнопку тревожной сигнализации, надо видеонаблюдение установить на этом. Ну и что? Люди экономят деньги. Депутаты окружного совета согласились с доводами управления внутренних дел. Сразу 100 миллионов рублей выделить не получится, но предложения будут учтены при принятии бюджета на 2007 год. Кира Курилова, Андрей Осекритов. Новости республиканского телевидения. 14 октября православная церковь отмечает праздник Покрова Божией Матери. Согласно Писанию, в X веке, когда столицу Византии, Константинополь, штурмовали турки, жители города собрались на молитву во Влахернский храм и стали свидетелями чуда. Богородица развернула над головами людей в церкви белый платок, молясь за спасение города. Завоеватели отступили, а христиане в память об этом чуде стали отмечать праздник Покрова. На Руси же праздник был введен при князе Андрее Боголюбском в XII веке. В народном представлении этот праздник приобрел несколько иной смысл. Народ создал легенду о странствующей Богородице, которой жители одной из деревень отказали в ночлеге. Тогда Илья Пророк наказал их, однако Богородица пожалела людей и спасла, развернув свой покров над деревней. Символом Пресвятой Девы в народе считается заря утренняя и вечерняя, которая покрывает всех обездоленных. Для крестьян покров день – один из самых важных осенних праздников, означающий завершение сельскохозяйственных работ и начало зимы. По покрову дню определяли погоду на предстоящую зиму. Откуда ветер на покров, оттуда начнутся и морозы. Около покрова выпадал первый снег. С покрова крестьяне начинали утеплять и конопатить свои избы к зиме. Покров Богородицы символизировал в народном представлении фату, головной платок, которым покрывалась невеста в день свадьбы. Поэтому, наверное, День Пресвятой Богородицы считался свадебным и девичьим праздником. Если на покров ветрено, говорят в народе, будет